Білім және ғылым министрлігінің ақпараттық жиналысында еліміздегі мектеп бітіру кештері қандай форматта өткізілетін айтылды. Білім және ғылым вице-министрі Шолпан Каринова 9-шы және 11-шы сынып оқушылары емтихандарын толық тапсырып болғаннан кейін мектеп бітіру кеші өткізілетін хабарлады. Оның сөзінше іс-шара 12-14 маусым аралығында өткізіледі. Шолпан Каринова аттестат беру рәсімі ашық аспан астында барлық санитарлық-эпидемиологиялық талаптарды сақтай отырып ұйымдастырылатын атап өтті. Осы ретте іс-шараға аниматорлар, мереке ұйымдастыру агенттіктері мен жеке студияларды шақыруға тыйым салынады. Сонымен қатар мектеп бітіру кешін мерекелік дастархан жайып, мейрамханаларда, кафелер мен басқа да ғимараттарда өткізуге мүлдем рұқсат жоқ. Сондай-ақ автокөлік жалдап қала сыртында экскурсия өткізуге де тыйым салынады. Өз кезегінде білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов аттестат беру рәсіміне арналған іс-шараның маусым айының ортасында өтетінін хабарлады. Мектеп директорлары, білім бөлімдері, білім басқармалары аталған іс-шараны барлық санитарлық-эпидемиологиялық талаптарды сақтай отырып өткізулері керек. Сонымен қатар әсіресе қорытынды аттестация бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізу маңызды, деді министр. Еске сала кетсек, бұған дейін Асхат Аймағамбетов соңғы қоңырау 25 мамырда дәстүрлі форматта тек 9 және 11 сынып түлектері үшін ғана соғылатынын айтқан еді. Достар, біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.